24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әртестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Қалібек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры 24-ші маусымының шымылдығын ашты. Дәстүрлі оқиға Мұхтар Әуезовтің Абай қойылымымен басталды. Бұған қоса, ұжым жақын арада көрермендерді қандай қойылымдармен қуантатынын айтып, баспасөз конференциясын өткізді. Қалеке кезекті маусымына бас құрамда қойылымдармен аяқ басып отыр. Театрдың көркемдік жетекшісі Қазақстан Республикасының халық әртісі Талғат Теменов атанды. Ал театр директоры болып, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Болат Ұзақов тағайындалды. Әрине, ол бізде жылда жоспарлы түрде өтеді. Жылына бір немесе екі облысты гастрольдік сапармен аралап келеміз. Содан кейін жылда болатын мынау республикалық театр фестивальдері бар, халықаралық фестивальдер бар. Оған біз міндетті түрде қатысамыз. 24-ші маусымның негізгі ерекшелігі театрдың кеңге етек жайған әрі толық репертуарында. Бұған дейін Қалеке жылына 6 премьерамен қуантса, биыл олардың саны 8-ге жетіп отыр. Сонымен қатар, елордалықтар мен қала қонақтары Абылай ханның арманы, бір кем дүние, жалын жұтқан жаннадар және театрдың маусым шымылдығын ашар дәстүрлі спектакльдердің бірі Абай сияқты қойылымдарды тамашалай алады. Қалеке Абайды да, Құнанбайды да сомдаған. Ол өмір бойы Мұхтар Әуезовпен бірге өмір сүріп келе жатыр. Сондықтан да театр өнері туралы айтқан уақытта театрымыз өзінің 24-ші маусымын Абай спектаклімен ашуы бұл заңдылық. Жақында Қалібек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры елордалық көрермендерін Қанат Жүнісовтің Сәкен Сұңқар тарихи драмасымен қуантпақ. Бұған қоса театрдың 24-ші маусымы аясында Марбай Жиевтің Тіл табысқандар атты қойылымының премьерасы жоспарланып отыр. Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайында қазіргі заманның белгілі мүсіншілерінің бірі Цадок Бен Давидтің жеке көрмесі өтуде. Орталық Азияда автордың жұмыстары алғаш рет қойылып, көпшілік назарына ұсынылып отыр. Другая сторона полуночи деп аталған вернисажды бағалап қайтқан тілші әңгімесіне назар аударайық. Цадок Бен Давид өзіндік стилі бар ерекше беру формасы мен айналаны айрықша көзқараспен қабылдау мүмкіндігіне ие суретші әрі мүсінші. Өтіп жатқан көрмедегі әрбір инсталляция ол автордың маңдай терін төгіп, жан берген көп жылғы еңбегінің жемісі. Біз барлық айтылған дүниелердің жасалған постмодернизациялық дәуірінде өмір сүріп отырмыз. Суретшіге өз ойын жеткізу үшін сол қалыпты табатын жол іздеу ғана қалады. Ал Бен Цадокқа келер болсақ, ол өзінің сондай қалпын тапқанын көруімізге болады. Ол өз мәтінінің қалпын таңдап отыр. Өз бұйымдарын бойытын түстерді автор табиғи реңктерге ұйқастырып алады. Мысалға, Blackfield атты инсталляциясы 20100 түстен тұрады. Олар 200 шаршы метрлік құмды алаңда орналасқан. Ондағы өсімдіктің бірде біреу қайталанбайды. Он ассистенттің көмегімен Цадок Бен Давид бұл жұмысын 3 жыл бойы жасаған. Концепция Бен Цадока. Бен Цадок әділдік пен әділетсіздік, өмір мен өлімнің ақ пен қараның түрлі жағын шебер көрсете білген. 42-нің 26-сында ашылған көрмеміз 5-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Көрмеге келемдеушілер үшін есігіміз әрдайым ашық. Всех желающих посетить нашу выставку. Цадок Бен Давидтің метал графикалық суреттері қиял елес жұмыстар үшін шабыт береді. Айта кету керек, посткеңістік, кеңістікте бұл тектес көрмелерді барлық мұражайлар ұйымдастыра бермеген. Өміріңізді тек әдеміде қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.